Павлодарда соғыс ардагері еліміздің қаржы саласына елеулі еңбек сіңірген Қайрулла Байтілесовке мемориалды тақта орнатылды. Шараға ардагердің туған туысқандары мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Ассалауму алейкум ағаларым, кешегі арыстарын ұлықтаған. Мемориалды тақта Қайырбаев көшесі 32/3 бекен жайында ашылды. Жиналған жұртшылық Қайрулла Смайылұлының ерен еңбегін еске алды. Ардагердің құрметіне ашылып отырған мемориалды тақтаның маңызына тоқталды. Бұл кісі келесі ұрпақты тәрбиелеуге көп үлес қосты деп есептеймін. Мына ашылайын деп отырған тақта бүгінгі еске алудың барлығы ол кісіге керек жоқ. Onun varlığı buna kelecekte o kişinin ırpaklarına gerek. Sosun bizden ösüp kele jatkan mına jas mamandarımızga gerek. Bizden halkımızga gerek. Tahtanı aşu kürmeti marhumnun ırpaklarına berildi. Elge eñbegi siñgen ardager otbasında da kadırlı äke boldu. Өзімізге жайлы әке болғасын обращение барлығы өте сондай жақсы болды. Ешқандай сөз естіп, сен сондай мұндай деген өмірімде естіген емеспін. Ақылынан басқа түк ол жағын білмеймін. И жайында любой бір келіндерге егелген кезде айтатын өзің қалай ойлап тұрсың деп. Қайрулла Байтілесов 1926 жылы дүниеге келген, ғұмыр бойы Кереку және Семей өңірінің қаржы саласына қызмет еткен. Жанасыл Серікбол, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.